Бүгін бізде қонақта Сапарова Раиса Абуталиповна. Бүгін біздің аудандық кітапханамызға қош келіпсіз дейміз. Бізде жалғасын тауып жатыр осындай бір керемет іс-шарамыз, яғни қазіргі таңда жас ұрпақтарымызды тәрбиелеу жолында тыйым сөздер, оның мағынасын түсіндіру. Өз ойыңызды толығырақ жеткізсеңіз. Өте маңызды, қазақтың қанатты сөздері көп. Мінекей, біздің бала тәрбиелегенде, немере тәрбиелегенде айтатындарымыз: үлкендерді сыйлап, жолын кеспей үлкендердің, сосын немерелерімізді баққан балаларымызға айтамыз: бос бесікті тербетпеңдер деп. Дұрыс айтасыз. Баланы басқа ұруға болмайды. Әрқашанда үлкен адамдарменен сыйластық белгі Сыйластық болу керек. Сыйластық болу керек. Амандаспай өтпей керек. Тіке қарауға болмайды үлкен адамға, ол сыйластыққа жатпайды сол. Айта берсе, біздің жалпы өте дәстүрімізде иә. Өте көп маңызды сөздер, нелер, тәрбиеге өте маңызды сөздер. Біздің мақсатымыз да қазіргі таңда сол жастарымызды осы керемет сіздердің өнегелі, тәрбиелі сөздеріңізбен қанаттандыру. Рахмет бүгінгі іс шарамызға осылай келіп, қатысып, өз үлестеріңізді қосып жатқандарыңызға рахмет.